Жаңа оқу жылының басталуына санаулы күндер қалды. Осы ретте жастар рухы, жастар қанатының өкілдері, адалдық алаңы жобалық кеңсесінің мүшелері және депутаттар студенттік жатақханаларды тексерді. Арнайы рейдтік шараға әріптесім Майгүл Сейілбекте қатысып қайтты. Биылғы жылдың алғашқы рейді Қозыбаев университетінің жатақханаларынан басталды. Жаңа оқу жылында білім ордасында 7000-ға жуық студент білім алмақ, соның 2000-ға жуығы студенттер үйінде тұрмақ. В первую очередь у нас стоит задача заселить первый курс. Кампус аумағында 3 жатақхана бар. Бұдан бөлек 10-шы оқу корпусы студенттер үйіне қайта жабдықталды. Сондай-ақ облыс орталығында қосымша 420 орынға шақталған 2 ғимаратты жалғалу туралы келісімшарт жасалды. Біздің басты міндетіміз студенттердің барлығын жатын орынмен қамтамасыз ету, оларға қолайлы жағдай жасау. Жоғары оқу орнының жатақханаларында жылда жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Қабырғалар әктеліп, еден сырланады. Қажет жағдайда терезелер мен шатыр ауыстырылады. Жалпы мұндай рейдтердің басты мақсаты жастарға қандай жағдай жасалғанын, студенттер үйінде бөгде адамдардың тұру фактілерін анықтау. Санитарлық нормаларға сай болмаған жатақханаларды анықтаған болатынбыз. Бүгде осы колледждің немесе университеттің студенті емес, бүгде адамдар тұрып жатқан жағдайларда болды. Ондай жағдайларды да тапқан болатынбыз. Сол мониторинг жұмыстарының қорытындысы бойынша керекті жаңағы органдарға немесе осы білім басқармасына, университет колледждерінің басшылықтарына жаңағы сай хаттама жолданатын болады. Жыл сайын екі реттен осы жатақханалар тексеріп отырамыз. Қазіргі таңда осы жатақханаларымыз қай күйде, жаңа оқу жылына дайын ба, дайын емес пе, қандай жұмыстар жүргізіп жатыр, қандай ремонттық жұмыстар жүргізіп жатыр, сол жайында білу үшін осындай рейд жұмысын бүгіннен бастадық. Бүгінгі күні облыс аумағында 30-ға жуық жатақхана бар. Оның 13-і Петропавлда орналасқан. Майгүл Сейілбек, Михаил Казначеев, жаңалықтар қызметі.